Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше әлемде жыл сайын вирустық гепатит А-ның 1,4 миллион жағдай тіркеледі. Мамандар жұқпалы аурудың бұл түрі бір жасқа дейінгі балалар арасында өте сирек кездесетін айтады. Негізінен халық арасында сары ауру атауымен кең таралған бұл вирус бауырды зақымдайды. Ауырған науқастардың да жас ерекшелігі әртүрлі. Соңғы уақытта ересектер арасында жиі тіркелуде, емделу және алдын алу жолдары туралы келесі бейнематериалда. Көбінесе ауру тұмауға ұқсас белгілермен басталады. Тәбеттің жоғалуы әлсіздік пайда болады. Адамның көзі сарғаяды. Бұл белгі аурудың 3-5 күні пайда болуы мүмкін. Осы кезеңде бауырдың көлемі өзгереді. Өскемен қаласы ана мен бала орталығында балалар инфекциялық бөлімшесінде 2023 жылы вирусты гепатит А диагнозымен 51 науқас емделіп шыққан. 2024 жылдан бастап 18 науқас ем алды. Аурудың өсуі байқалады. Жалпы ауру қалай білінеді? Ол бастапқы кезеңде интоксикация симптомдары, дене қызуын жоғарылауы, қысу, жүрек айну, тәбетін төмендеуі, кейін сарғаю пайда болады. Сарғаюдан кейін науқас өзін жақсы сезініп, реконвалесценция 2 айға дейін созылады. Ағымдағы жылдың 3 айында 14 жасқа дейінгі балалар арасында 10, жасөспірімдер арасында 8 жағдай тіркелген. 2 жағдай балабақша жасындағы балалар арасында анықталды. Биыл бізде облыс бойынша 45 науқас тіркелді. Өткен жылы 38 науқас тіркелген. Аурушанды көбінесе Өскемен қаласы және Ұлан ауданында өскеуінің байқалып отыр. Көбінесе ересек адамдар арасында аурушандық тіркелуде. Вирусты гепатит А-ға қарсы вакцина бар. Ол өте тиімді шара. Вакцинация алған балалар арасында аурушандық тіркелмейді. Негізі Қазақстан Республикасында 2000 жылдан бастап вирус гепатит А-ға қарсы 2 жастағы балаларға екпе енгізілген. Бірінші екпесін бала 2 жасында алады, екінші екпесінде 6 ай өткеннен кейін 2 жас 6 айында алады. Негізінен вирусты гепатит А-ны жұқтырған науқастармен байланыста болған 5143 адам анықталған. Олардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі балалар. Ал екпе алуға тиіс деп танылған 2301 адамның 1347-сі екпе алған. Фатима Тілеханқызы, Салтанат Кеңесбекқызы, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.